Hazreti Mahdi aleyhisselamın adam zindisiz özür hikayesi. Kelüvünün köktür xabar veretin Peygamberdin nurageri. Quddus'tun karanğı kündürünü jarıq süredin asıl bir adam. Sahabalardan keyingi en kürmetli adam. Hazreti İsa aleyhisselammen birge Dajjalды öldüretin adam. Bükül әлемді özüne bağındıratın kolbaşı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğun tüsken yerinin kütüretin kolbaşı. Periştiler moyun sunğan adam. Yahudi kavmının tüngü üreyi. Allah'ın halifi Hazreti Mahdi aleyhisselam. Olar Allah'ın nurun ağızlarımen ürlüp söndürgiler keledi. Alayda kapırlar kança jerden jaqtırmasa da Allah öz nurun tamamdaydı. Müşriktir jaqtırmasa da haqtın İslam'dı bükülündirden üstem etu üşün Peygamberin tura jol jäne haqtın men jibergen Allah. Osı jerde Hazreti Mahdi aleyhisselamğa qatıstı bir belgi bar. Ötkeni Hazreti Muhammed aleyhisselamnın şariğatın ustanıp Allah dinin ayağına deyin orındaydın osı Hazreti Mahdi aleyhisselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin aytuu boyunşa ümmetim bası ya soñu hayırlısı belgisiz jawın sıyaqtı. Ümmetimnin hayırlısı en alğaşqılar men en soñğıları. En basında kelgender peygamber men sahabalar al en soñındağılar Hazreti Mahdi aleyhisselam men Hazreti İsa aleyhisselam. Dereje reti boyunşa kelesidey. Birinşi peygamberlar, İkinci sahabalar, üçüncü Hazreti Mahdi aleyhisselam. Hazreti Mahdi aleyhisselamın şın atı Muhammed, akesinin atı Abdullah. Dünyanın kirauna bir gün kalsa da Allah Tağala ol kündü uzartadı. Urpağımdan atı menin atıma, akesinin atı menin akemnin atı men attas biredi jiberedi. Lakab atı Mahdi. Mahdi, tura jolmen jürgen, hidayatı tapkan, özüne Allah tura jolды körsetken, biru degen söz. Hazreti Mahdi aleyhisselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin jürek jarasını jazadı. Zulumdardı yezedi. Sol üşün oğan Jabir dep de aytılgan. Hazreti Fatima radiyallahu anhudun urpağınan. Mahdi akesinin Haseni, şişeden Hüseyni. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Jürekler Mahdi aleyhisselam'a ğaşık bolatın, bəri ol turalı söylesetin bir zaman keledi dep aytkan. Hazreti Mahdi aleyhisselam Medina'da tuadı. Sol jaqtan Al-Aqsa'a hijra jasaydı. Hazreti Mahdi aleyhisselam Medina'dan ketkende Medina'da haus bastaladı. Qurğaqşılıq boladı. Al-Aqsa bolsa haustan kutulup quanışqa bölenedi. Hazreti Mahdi aleyhisselamning zamanında astronomlar, NASA sıyaqtı aspan zerttewşi iri kompaniyalar olardın ölçüleri men esepteri tükke tırosuz halde boladı. Aspanda kibir bilgiler körüne bastaydı. Hazreti Mahdi aleyhisselam şahatın jıldın Ramazanının alğashkı tününde ay tutuladı. 15-ci tününde kün tutuladı. Köktermen yerler jaratılgan künnen beri bir ay içinde ay men künnün tutuluğu burun soğda eşkaşan bolmağan. Tağı bir rivayatta Hazreti Mahdi aleyhisselamın şahatın jılı Ramazan ayında ay tutuluğu iki ret boladı. Және бұл астрономдардың есептеуіне көнбейді. Кәпірлік түгел жерге таралып, кәпірлердің заңдары адамзатқа
күші толық жүрмейінше Хазіреті Мағди алейхиссалам арамызға келмейді. Хазіреті Мағди алейхиссалам келетін жылы Ефрат өзені жарылады. Бөлшектерге бөлініп, ағыс ауысады. Түбінен тау шығады. Көкте мүйіз сияқты бір дене пайда болады және оны бәрі көре алады. Үш түн я жеті түн үлкен өрт болады. Және әлем көшуге мәжбүр болады. Аспан тас қараңғы күйген еді. Күннің беті қып-қызыл түске боялады. Хазіреті Мағди алейхиссаламның атын аспаннан жаршылар айғайлайды. Және оны шығыс пен батыс естиді. Бұл дауыс сол сәтте әлемдегі әркімге әсер етеді. Отырғандар орындарынан тұрады, ұйықтап жатқандар оянады. Хазіреті Мағди алейхиссаламның шығатын жылы Зүлқада айында. Соғыстар, қатты ыстықтар орын алады. Фитналар және хаустар басталады. Қажылар Меккеде жиналғанда, хадж айында үлкен бір соғыс болады. Және қажылар талан-таражға түсіп өлтіріледі. Дәу шайтаннан қажылардың қаны шапшып, Мина аңғарынан ағады. Өте көп апаттар болады. Әлем құдды бір бесіктей шайқалады. Аспаннан бір хабаршының дауысы шығады. Шын Мағди Мұхаммедтің ұрпағынан болады. Халиф Мұхаммед саллаллаһу алейхи уәссәламның ұрпағынан болады деп айтады ол дауыс. Жерден бір дауыс шығады. Шын халиф Аббас тегінен шыққандар дейді. Бұны да бүкіл әлем естиді. Жерден шыққан дауыс шайтанның дауысы. Аспаннан шыққан дауыс періштенің дауысы. Ефрат өзені алтын таудың үстінен шығуы жақын. Адамдар осыны естігеннен кейін сол тауға қарай жүреді. Және таудың қасындағы адамдар осыдан бір нәрсе алуына рұқсат беретін болса, мынаның бәрін алып кетеді дейді. Артынша сол үшін соғысады. Және әр 100 адамның 99-ы өлтіріледі. Хазіреті Мағди алейхиссалам шыққан кезде жер қойнауындағы алтын кеніштерін сыртқа лақтырып шығара бастайды. Бұл алтындар өте дәу болады. Адамдардың жүрегі кең болады. Жер беті берекеге соншалықты бөленетіні адамдар молшылық себебімен әрқашанда бергісі келіп тұрады. Хазіреті Али радиаллаху анха бір күні ұлы Хасан радиаллаху анхаға қарап, бұл ұлым Алланың елшісі айтқандай, тек тұрпақ, бұның ұрпағынан пайғамбарымыздың атын алатын біреу шығады. Тәрбие жағынан оған ұқсайтын болады. Бірақ кейіп ұқсамайтын болады деген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам Хазіреті Мағди алейхиссаламның көрінісі туралы. Ол қара тор болады. Терісі нәзік жібектей болады. Ол қатты ұзын, не де қатты қысқа да болмайды. Маңдайы ашық, түксіз және анық болады. Мұрны ұзын болады. Мұрнының ұшы жіңішке, шағын ғана болады. Мұрнының қыры болса, доғалдау келеді. Қасы ұзын және найза тәрізді. Қасының ұшы мен бұрышы жіңішке. Мүбәрәк жүзі жұлдыз секілді жарық. Қастарының арасы болса ашық болады. Бұл жердегі жарықтық жүзіндегі нұрға байланысты айтылған. Көздері өте дәу болады. Кірпіктері болса сүрме жақпаса да сүрме жаққандай болып тұрады. Тістері маржандай жарқылдайды. Аузын ашқанында сыртқа жарық пен нұр шашады. Тістерінің арасы алшақ болады. Оң жақ бетінде қара қалы болады. Сақалы жіңішке, бірақ қалың болады. Иығында маған Хазіреті Мұхаммед саллаллаһу алейхи уәссәламға тән бір белгі болады. Аяқтары бір-бірінен алшақ болады. Тілі тұтығып сөйлейтін болады. Сөйлегенінде қиындық болады. Кейде сөйлегенінде тілі тұтығады. Сол кезде оң қолымен сол тізесін ұрғанда түзеледі. Алла оған бір түнде бүкіл әлемді қондырады. Қан төкпейді.
сүннетті жандандыру үшін күреседі. Амал сүннеттерді қолданысқа енгізу үшін жихад жасайды. Менің заманымда қанша сүннет орындалған болса, оның заманында да сонша сүннет орындалады. Ұмытылып кеткен, жойылған, ешқандай сүннет қалмайды, ешқандай бидғат қалдырмайды. Құранда әлемді толықтай басқарған төрт адам білдіріледі. Бесіншісінің Хазреті Махди алейхиссаламның болғаны риуаят етіледі. Бидғаттарды сүннет деп ойлайтын кезеңде келеді. Және бұзылғанды түзелтеді. Пайғамбарымыздың заманындағы ислам туыра сол тазалығымен танымал болады. Хадистерде Хазреті Махди алейхиссаламның басына да назар аударылған. Сүннет болған сәлдені басынан шешпейтіні айтылған. Бір риуаятта былай келеді. Махди шыққан кезде басында бір сәлдесі болады. Және бір хабаршы бұл Алланың халифі Махди оған ұйыңдар деп дауыс шығарады. Басқа бір риуаятта оның 40 жастары шамасында міндетін бастайтыны айтылады. Хазреті Махди алейхиссаламның рухани дәрежесінің биіктігі сондай, төрт халиф пен сахабалардан кейінгі алғашқы ретте. Бұл тақырыпта ижмада бар. Имам Раббанидің болса мектубатында, Махдидің дәрежесі сахабаның дәрежесінен де алдында тұр деп саналады дегені бар. Бұл жерде айтылған мағынаға сәйкес, жеке ерекшеліктері бойынша Махди алейхиссалам сахабалардан асып кету мүмкін, бірақ жалпылама ізгілік тұрғысынан сахабаларды ешкім аса алмайды. Хазреті Махди алейхиссаламда сахабалардағыдай уәлаяти кубра деп аталатын пайғамбарлық мұраның сыры ашылады. Бұл сыр барзах әлеміне тоқтамастан айқын ақиқатқа тікелей өтіп, илахи туыстық, яғни Алланың жақындығы ретінде көрінеді. Уәлаяти кубра өте қысқа болса да тым жоғары. Оның ғажабы аз, бірақ еңбегі көп. Имам Раббани Хазреті Махди алейхиссаламды осы дәрежесі себепті ешбір кедергімен шектеуге кезікпестен нығмет пен берекеге, құрметке ие болған айтады. Бір ғалымның кітабында Хазреті Али радиаллаху анхтан келген бір риуаятта Хазреті Махди алейхиссалам және әскерлерінің ізгіліктеріне қатысты былай айтылады. Алдыңғылардың олардан аса алмағанындай, одан кейінгі мұрагерлер де оларға жете алмайды. Жауапкершіліктің ең ауыры Хазреті Махди алейхиссаламға жүктелген. Ол заманындағы жер бетінің ең қайырлысы. Хазреті Хусейн радиаллаху анхтан Хазреті Махди алейхиссаламның қалай танылатыны сұралғанда, ол тыныштық пен қадір-қасиетті, халал мен харамды білуімен, адамдардың оған мұқтаж болып, бірақ оның ешкімге мұқтаж еместігімен танылады деп жауап берген екен. Хазреті Махди алейхиссалам пайғамбарымыз алейхиссаламның менің ұрпағым менен кейін қырғынға, бәлеге, сүргінге ұшырайды. Сырынан үлесін артығымен алған риясыз. Сол үшін Хазреті Махди алейхиссаламның негізгі ізгілігін Хазреті Аюб алейхиссалам сияқты осындай түрдегі бәлемен сүргіндерге деген сабыр құрайды. Бір риуаятта былай бұйырылған. Хазреті Махди алейхиссаламның артықшылығы бүкіл қайғыларға және жойқын фитналарға көрсеткен мықты сабыры дейді. Дажжалдың шабуылы жанынан еш кетпейді. Әйтпесе Махдидің үстемдігі оның игі істері мен Алланың алдындағы дәрежесінің жоғарылығына байланысты емес. Хазреті Махди алейхиссаламның атқаратын қызметінің маңыздылығы үшін әлі осы әлемде жүрген кезінде кейбір пайғамбардың ұрпағы сияқты жәннатпен сүйіншіленген. Анас бен Малик былай дейді. Мен Алланың елшісінен естідім. Біз Абдул-Мутталиб балалары жәннат халқының үлкендеріміз. Мен Хамза, Али, Джафар, Хасан, Хусейн және Махди. Мухиддин Араби оның 9 маңызды ерекшелігіне назар аудартады.
Ол жүрек көзі ашық. Қасиетті Құранды жақсы түсінетін, мағынасын білетін. Адамдардың хал-күйі мен іс-әрекетін жақсы болжай алатын. Ашуланғанда мейірім мен әділеттен ажырамайтын. Жаратылыстардың түрлерін, істердің ауқымын, адамдардың қажеттіліктерін жақсы түсінетін. Әсіресе өз заманының ғайып білімдерін жақсы білетін адам. Хазіретті Мағди алейхиссалам өте тақуа біреу болады. Алладан өте қорқатын болады. Бүркіт тұқымдастардан кәдімгі құстардың қанаты дірілдейтіндей Алладан қорқады. Риуаяттардан оның шешімді өте жылдам қабылдап, жұмысын тиянақты орындайтыны айтылады. Шешім қабылдауда жылдамдығы сонша, егер алдында таулар тұрса, оларды кесіп өтеді. Сол таулардан өзіне жол табады. Хазіретті Мағди алейхиссаламның шәкірттері де ізгілік жағынан сондай алдыда сахабалардан кейінгі алғашқы ретте солар тұрады.